Саламатсыздар ма? Оқу жоспары бойынша бүгінгі тақырып тас конструкция элементтерінің есебі. Қарастырылатын сұрақтар. Армирленбеген тастан жасалған элементтерді есептеу. Ортадан сығылған элементтер. Ортадан тыс сығылған элементтерді есептеу. Жергілікті қысуды есептеу әдісі. Арматас элементтерін жобалау және есептеу. Есептеуден бұрын элементтер қандай әсерлерге ұшырайтынын анықтау керек. Жүктемелер әсер ету мерзіміне қарай ұзақ мерзімді және қысқа мерзімді болып бөлінеді. Тас құрылымдар көбінесе келесі әсерлерге ұшырайды. Бірінші. Тұрақты жүктемелерге ғимарат бөліктерінің, едендердің, тасалардың қабырғалардың салмағы кіреді. Екінші. Ұзақ мерзімді жүктемелерге мыналар жатады. Уақытша тасалардың салмағы, стационарлық жабдықтардың салмағы, қоймалардағы тоңазытқыштардағы кітап сақтау орындарындағы материалдардан еденге түсетін жүктемелер, едендердегі адамдардан түсетін жүктемелер, азаю факторларын ескере отырып, қарлы жүктемелер. Үшінші, қысқа мерзімді жүктемелерге мөлшерлік мәндері бар ғимараттардың едендеріндегі адамдардан жүк көтергіш көлік құрал жабдықтарынан мөлшерлік мәні бар қардан жел жүктемелерінен тұрады. Сейсмикалық және жарылыс әсерлері және төтенше жағдайлар арнайы жүктемелер ретінде қарастырылады. Қысқа мерзімді жүктемелер кезіндегі олардың қабырғалардағы созылу күші Анишик формуласымен анықталады. Құрылымдық коэффициент мына формула бойынша анықталады. Ортасынан тыс сығылған, армирленбеген тас құрылымдарының элементтерін есептеу мына формула бойынша жүргізілу керек. Тұрақты көлденең қиманың элементтері үшін бойлық иілу коэффициенті тас және тас құрылымдары талабына сәйкес игенділігіне байланысты қабылданады. Бойлық иілу коэффициенттерін анықтау кезінде қабырғалар мен тіректердің есептелген биіктігін оларды көлденең тіректерге көтеру шарттарына байланысты қабылдау керек. Бірінші, бекітілген топсалы тіректермен. Екінші, төменге тірекке серпімді жоғарғы тіреушпен және қатты қысылумен. Үшінші, ара жабындар мен басқа да көлденең тіректермен байланысы жоқ бос тұрған құрылымдар үшін. MG коэффициенті тас қабырғаның жүктеменің өсуіне байланысты элементтің жұмысына әсерін көрсетеді. Сығылған тас элементтерін есептеу кезінде кездейсоқ эксцентриктілік ескерілуі керек. Ол қалыңдығы 25 сантиметр және одан аз қабырғаларды ғана ескеріледі. Және келесі ережелерді басшылыққа алады. Көтергіш қабырғалар үшін 2 сантиметрге тең, өзін өзі көтеруші қабырғалар үшін 1 сантиметр. Осылайша есептелген эксцентриктілік мына формула бойынша анықталады. Эксцентриситет көлеміне байланысты элементтің көлденең қималарында әртүрлі кернеу учаскелері пайда болады. Кіші эксцентриктер кезінде қима толығымен қысылады. Көлденең қимадағы эксцентриктіліктің жоғарылауымен созылуы да пайда болуы мүмкін. Үлкен эксцентриалдылықпен созылған аймақтағы кернеулер
түпкілікті созылу беріктігінен асып кетуі мүмкін және көлденең буындарда жарықшалар пайда болады. Барлық үш жағдайда да нәтижелерді жеңілдету үшін сығылған аймаққа біркелкі бөлінген сығылған аймақтағы кернеуді қабылдауға рұқсат етіледі. Сонымен қатар кірпіштің аз жүктелген бөлігі сығылған аймақтың бүйірлік деформациясын тежейді және сол арқылы тақтаның көтергіш қабілетін біршама арттырады. Бұл ұлғаюды арнайы коэффициентпен ескереді. Ұялы және кеуекті бетонды үлкен блоктар, сондай табиғи тастардан қаланған қабырғалар үшін коэффициент 1-ге тең. Қалғандары үшін мына формуламен анықталады. Ортасынан тыс сығылған тас қалаудың көтергіш қабілетін келесі шарттары сақтау арқылы тексеру керек. Жергілікті сығылу немесе қысылу шектеулі аймаққа жүктеме әсерінен пайда болады. Яғни тас қалауына фермалардың, арқалықтардың, маңдайшалардың, аражабын тақталарының сүйену кезінде пайда болады. Қысылу кезінде кірпіштің көтергіштігі қысылу алаңына қысымның таралу сипатын ескере отырып анықталады. Тас қалауының көтергіш қабілетін тексеру үшін есептеулерде оның беріктігінің жоғарылауын ескеру қажет. Жергілікті сығылу кезінде кірпіштердің есептелген кедергісі былай анықталады. Тас қалаудың қимасының есептік қимасы қимаде берілген схемаларға сәйкес шартты түрде қабылданады. Жергілікті сығылу кезінде қиманың көтергіштігі мына шарт орындалса қамтамасыз етілген деп саналады. Жергілікті жүктеменің бір мезгілде көлденең қимасына қысым түсірген кезде және негізгі есептеулер жергілікті жүктеме мен жергілікті және негізгі жүктеме сомасына бөлек жасалады. Тас қалаудың көтергіш қабілетін жұмыс бөліміне арматураны енгізу арқылы арттыруға болады. Арматураның екі түрі қолданылады. Көлденең және бойлық. Тас қалаудың торлы арматурасы орталық және ортадан тыс сығылған элементтерде кішкене эксцентриенттермен қолданылады. Дәстүрлі армирлеу үшін мыналарды қолдану ұсынылады. А400 және А500 класты ыстықта электрлеген болады. Және қарапайым арматураланған төмен көміртекті Б500 сымы. Торлы арматураны қолданған кезде келесі талаптарды ескеру қажет. Торлар диаметрі 3-тен 8-ге дейінгі миллиметр сымнан жасалып, бір-бірінен 30-дан 120 мм қашықтықта орналастырады. Кірпіш тігісінің қалыңдығы арматураның диаметрінен 4 мм-ден жоғары артық болуы керек. Ерітіндінің деңгейі ылғал ауаға нормаланған ылғалдылыққа байланысты. Ерітіндің минималды маркасы М25, ал ылғал немесе ашық құрылымдарда М50 қабылданады. Тор элементтерінің биіктігі кірпішке 5 қатар сайын салыну керек. Арматура 5 қатардан сирек салынған кезде оның есептеулерінде жүк көтергіштігінің әсері ескерілмеуі керек. Орталықтан сығылатын элементтерді есептеу келесі ретпен жасалады. Арматураланған тас қалауының есептік түйісу мәнін анықтау керек. Армирленбеген тастан жасалған құрылымды және MG коэффициентінің мәнін есептеумен
фи көлденең иілу коэффициентінің мәнін табамыз. Және арматураланған тас қалауының көтергіш қабілетін тексеру керек. Ортадан тыс сығылған элементтерді есептеу үшін дәл осындай кезекті қолдануға болады. Сыртқы сығылу кезінде кірпішті тормен арматуралау пайызы формула бойынша анықталғаннан аспау керек. Ортадан тыс сығылған элементтің жүк көтергіштігі келесі шарттармен тексерілуі керек. Тақырып бойынша қосымша материалдарды келесі әдебиет көздерінен алуға болады. Назарларыңызға рахмет.